Хью Марстон Хефнер әйгілі Playboy журналының негізін қалаған американдық болды. Бірінші нөмірдің мұқабасында Мэрилин Монроның суреті жарияланды. Журнал жарияланған сәттен бастап танымал болды, және Хефнер жыныстық революцияның пионері болып саналады. Playboy сөзін естігенде немесе атақты қоян логотипін көргенде көз алдымызға бірден жақсы өмір бейнелері келет. Ұзын аяқты, бикини киген кеуделі арулар, кристалл шампандары, айнадай жарқырағанша тазартылған және жылтыратылған лимузиндер. Және, әрине, бұл өмір мерекесінің ортасында әрқашан Бургундия халатындағы харизматикалық қарт тұрады. Хью Хефнер ол кім және ол өткен ғасырдағы жыныстық революцияның символына қалай айналды? Қазір 80-нен асқан Хью планетаның көптеген ер адамдарының қызғанышы болып қала береді. Сонда егде тартқан жасында да қарттар үйінде күн өткізбейді, зейнетақысын егіншілікпен толықтырмайды. Керісінше, ол әлі күнге дейін жас, кеуделі актрисалар мен модельдердің көңілін көтеріп, вилласында қымбат коктейльдерді ішеді және өзінің ойын-сауық империясының иесі. Бір қызығы, бұл әрқашан осылай бола бермейтін. Ол ауқатты отбасынан шыққан емес. Сонымен қатар, Хьюдің ата-анасы пуритандық болды және балалардың көше әсерінен, ойын-сауықтан және жыныстық тәрбиеден мұқият қорғады. Жас Хьюге достасуға, тіпті оқуға да рұқсат етілмеді. Мектеп бағдарламасына кірмеген кітаптар. Кіші Хефнер еңбекқор, жанұя болып өсті. Ол кезде қабылданған зиялы адам идеалынан еш айырмашылығы жоқ. Ол Чикаго өнер институтын философия бакалавры дәрежесімен бітірді. Ол әскерде қызмет етті, бұрынғы сыныптасына үйленді, басқа университетте философия оқуын жалғастырды және Esquire журналында копирайтер болып жұмысқа орналасты. Бұл сәтті Хью Хефнердің тарихындағы бетбұрыс деп санауға болады. Esquire журналында Хефнер бір мақала үшін шамамен $5 жалақы алды, бірақ бұл жас журналист үшін жеткіліксіз болды. Ол да отбасын асырауға мәжбүр болды. Хефнер жалақысын көтеруді сұрағаннан кейін оны басылымнан қуып жіберді. Тірі қалудың жолын тез табуға ұмтылған Хью жұмыс істей бастады. Сұхбат беру кезінде ол жартылай жалаңаш Мэрилин Монроның ашық хатына тап болды. Дәл осы кезде Хью өзінің жеке журналын құруға шешім қабылдады. Жетілген ер адамдарға арналған тартымды мақалалар мен эротикалық рингтері бар. Ол жаңа басылымға сенген инвесторларды тауып, өндірісті бастау үшін жалпы саны шамамен $8,000 жинады. Сол ашық хаттағы суреті бар бірінші нөмір бірден сатылып кетті және бұл Хью Хефнердің ойын-сауық империясының, Playboy империясының бастауын белгіледі. Фотосуреттеріне тек ерлерді ғана емес, әйелдерді де шақыра бастаған Хефнер болды. Хефнердің имиджінде кәсіби модельдер мен танымал